Павлодар облысындағы мектеп жиһаздарының 70% ескірген, тіпті балалардың жас ерекшеліктеріне сәйкес келмейді. Өңірдегі білім ошақтарының жартысында заманауи жабдықтар жоқ. Бүгінде аймақта 10 мыңға жуық орын жетіспейді. Сөйте тұра, облыстағы бір ауылдың мектебі небәрі 28 мың теңгеге сатылып кеткен. Әрі қарай, Есенбек Санатұлы. Бүгінгі тамыз конференциясында белгілі болғандай, өңірдегі мектептердің жиһаздары жұтаңқы. Орташа білім беру мекемелерінің тең жартысы 20-шы ғасырдан қалған порталдарды қолданып келеді. Осыған байланысты алдағы 5 жылда мектептерге күрделі жөндеу жүргізу үшін облыс қазынасынан 6,15 миллиард теңге бөлу жоспарланып отыр және арнайы бағдарлама әзірленген. Осыған орай, бірінші кезекте мектептерді күрделі жөндеу қажеттігін ескере отырып, заманауи мектеп бағдарламасын ұсындым. Ол білім беру ұйымдарын, инженерлік желілерін фасадқа дейін кешенді абаттандыру және қазіргі заманауи жабдықтармен қамтамасыз етуге көздейді. Қазір өңірде 2 жаңа мектеп пен 3 білім ұясына қосымша ғимараттың құрылысы жүріп жатыр. Ал алдағы 5 жылда жаңадан 11 білім ордасын салу қарастырылған. Өйткені қазір керекуде 10 мыңға жуық орын жетіспейді. Қалаларда орын жетпей жатса, Железин ауданындағы бір ауыл мектебі сатылып кеткен. Сейчас эта школа находится в частном ведении. Қазір мектеп жеке меншіктің қолында. Ол аукцион арқылы заңды және ресми түрде сатып алды. Сондықтан мектеп меншікті мүлік болып саналады. Бұрын орта мектеп болып, кейін ауылдан жұрт жапырыла көшкен соң, бастауыш мектепке айналған білім ұясы қазір тіптен қирап қалған. Оны небәрі 28 мың теңгеге сатып алған кәсіпкер ғимаратты қалпына келтірудің орнына бүлдіріп тастаған. Шамасы ол көктемгі онлайн оқудан кейін енді қайтып дәстүрлі сабақ болмайды деп ойласа керек. Кезінде жақсы мектеп еді деп налый тұрғындар. Жақсы жылдың ремонты каждый год жыл сайын істейміз. Баладар, аналар, акедер бәрі риза болған, что мектеп жылы болды. Осы мектепті құлатқанда не ойлады? Не ойлады? Акиматта отырған әйел жұмыс істейді, секретарь округа. Енді бұл елді мекеннің оқушылары көрші ауылға барып интернатта тұрып оқитын болады. Жалпы биыл облыс бойынша 183 мектеп әдеттегідей оқу жүйесімен жұмыс істейді. Олар негізінен шағын жинақталған мектептер. Ал аймақта жаңа оқу жылында 30 мың оқушы білім алатын 1800 кезекші сыныптар ашу жоспарланған. Есенбек Санатұлы, Бекболат Сауырбай, Атамекен бизнес арнасы, Павлодардан.